Елімізде ұялы телефондарды тіркеу тәртібі бекітілді. Ақпарат және коммуникациялар министрлігінің хабарлауынша, республикадағы барлық абоненттік құралдар міндетті түрде тіркеуден өтулері керек. Жеке тұлғалар үшін тіркеу тегін түрде 4 сағаттың ішінде жүргізіледі. Ал заңды тұлғалардың өтінішін 8 сағат ішінде тіркейді. Ал кәмелет жасқа толмағандардың абоненттік құралдарын заңды өкілдерінің келісімімен ғана тіркейді. Ал 14 жасқа толмаған жасөспірімдердің заңды өкілдері өз аттарынан ғана тіркей алады. Тіркеу немесе қайта тіркеу үшін байланыс құралының иесі қызметтің автоматтық онлайн жүйесіне жүгіне алады. Сондай-ақ SMS арқылы немесе байланыс операторының кеңсесіне бару керек. Ол үшін жеке куәлік нөмір мен ұялы телефонның сәйкестендіру коды және телефонда қолданылатын абоненттік нөмір болуы шарт.